12 жасқа толған балаларға арналған. Жіті респираторлық вирустық инфекция әлемдегі тұмауды біріктіретін аурулардың ең кең тараған тобы тұмау, парагрипп, респираторлық синтетикалық инфекция, риновирусты және аденовирусты инфекция басқа да жоғары тынсалу жолдарының қабынбалары. Даму үрдерісінде вирустық ауру бактериялық инфекцияға асқынуы мүмкін. Жедел респираторлық вирустық инфекция бұл төрт ортақ белгілерді біріктіретін аурулар тобы. Олардың барлығы жұқпалы болып табылады, олардың вирусын тудырады. Ауру қоздырғыштары ағзаға ауа тамшы жолдарымен тыныс алу ағзалары арқылы келеді. Респираторлық инфекция кезінде бірінші кезекте тыныс алу ағзалары зардап шегеді. Ауруды тегінен респираторлық, яғни тыныс алуға қатысты деп атаған жоқ. Жедел респираторлық вирус тез таралады және көпке созылмайды. Қоздырғыштар жөтелу, түшкіру, сөйлесу кезінде ауа арқылы науқас адаммен байланыс жасаған кезде жұғады. Бізде жедел респираторлық инфекцияның шұғыл көбеюіне байланысты, ауа райына байланысты жедел респираторлық инфекция аурулар, балалар аурулары жиілейді. Біздің қалалық балалар ауруханасына осы балалар көп түседі. Біз осы қалалық балалар ауруханасы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бағдарламасымен балалар ауруының ықшамда емдеу бағдарламасымен жұмыс істейміз. Жалпы барлық келген балалардың бәрін аурухана қабылдап алу міндет емес. Біз ол жерде міндет түрде сұрыптап жүргіземіз. Және де ата-аналарға айтатынымыз, ата-аналар балаларын өздігінен үйде емдемеу керек. Сәл дене қызуы көтерілсе, сәл жөтеліп түш көрсе, антибиотик бере беруге болмайды. Бұл бағдарлама бойынша баланы бірінші міндетті түрде қарау керек. Бірінші күн температура берсе, жылы су көбірек жиірек беру керек. Баланы жылы ұстап, тамағын уақытылы беріп тұру керек. Және де емханаларға барып, ол жерде дәрігерлер болсын, медбикелер болсын, барлығы осы бағдарламаға үйретілген емханаларда, олар баланы сұрыптай алады. Ауруханаға жіберетін сол кісілер. Емханаларда артық дәрі берілмейді. Ол жерде де тек қана 5 жасқа шейінгі балаларда бұрынғыдай жөтелі шығаратын дәрілерді көп қаз беруге болмайды. Ол балаларға тек қана жылы су беріледі. Егер мынандай астматоидтық жағдайлар болса, ол балаларға сальбутамол деген дәрілер бар. Сол арқылы қалай себе көру екен, ол емханадағы дәрігерлер үйретеді. Екпе кез келген тұмау эпидемиясы кезінде ең сенімді қорғаныс болып табылады. Екпе нәтижесінде пайда болған иммунитет ауруды сенімді қорғайды. Көптеген маңызды инфекция атап айтқанда полимелит, дифтерия, қызылша, жаппа екпе нәтижесінде толық жойылады. Маусымдық тұмауға қарсы жыл сайынғы екпе барлық жастағы топтағы ауру мен өлім жітімді барынша азайтады. Екпенің негізгі мақсаты инфекция кезінде тұмауды толық жою емес, тұмаудан өлім жітімнен және аурудан, әсірсе оның асқынуымен жүрек қан тамырлық өкпе ауруларының басқа да созылмалы патологиялардың асқынуын азайту.
медицина саласында 13 жылдан бері қызмет етудемін. Осы аталған емханада аймақтық дәрігер 2009 жылдан бастап жұмыс жасадым. Одан 2015 жылдары бөлім меңгерушісі болдым. 2018 жылдан бастап бас дәрігердің емдеу ісі жөніндегі орынбасары болдым. Осы 2 ай көлемінде бас дәрігердің қызметін атқарудамын. Біздің аталған Алмаз Медикал Груп емханасы 68430 халыққа қызмет көрсетуде бүгінгі таңда, және де 45 аймақтық дәрігерлерден құралған, 90-ға жуық жалпы тәжірибелі дәрігерлер, сонымен қатар консультативті кеңес беру бөліміндегі дәрігерлер қызмет атқарады. Біз аймақтық тіркелген азаматтарға, яғни аймақтық дәрігердің көмегін, үйге бару қызметтерін және кеңес беру бөлімінің дәрігерлері күндізгі стационарда ем алу мүмкіндіктері бар, және сондай қызмет атқарамыз. Және де біздің емханамызда ерекшелігі компьютерлік томограф аппараты, маммография аппараттары, электроэнцефалография аппараттары, өкпенің цифрлық рентгенографиясы аппараттары, спирография, фибродуоденоскопия, видеоколоноскопия деген аппараттар арқылы тексерілуге мүмкіндіктері бар. Аймақта 41 аймақ бар, оның әрбір аймақта 1700 тұрғын. Қазір таңда жалпы тәжірибелік дәрігердің жұмысы өте күрделі болып келеді, өйткені әрбір жұмысы, әрбір келген пациенттің дұрыс диагнозын қою, бұл күрделікке алып келетін жұмыс ол жаңағы аурудың өршуі, аурудың көбеюі, аурудың мутациялауы, және бұл жалпы тәжірибелі дәрігердің жұмысы бірінші тараптан ол орысша айтқанда сортировка. Дұрыс бірінші диагноз қою, ем беру, және басқа да дәрігерлерін кеңестеріне жіберу, және контрольда наблюдение ұстау. Жалпы тәжірибелі дәрігердің бұл бірінші тараптың аурудың болмауына бірінші мақсаты ол аурудың болмауы, екінші мақсаты әрбір жасқа байланысты прививканы алу, екпенін алу. Үшінші мақсаты ол өз-өзін тану, өз-өзін денін сақтау. Төртінші мақсаты жаңағы наблюдение дейді ғой осы. Төртіншісі, бесіншісі сол тараптан әрбір аймақтың өзінің наблюдение ұстау, дұрыс емін беру. Жалпы тәжірибелік дәрігердің қабылдауында туылған нәрестеден және қарияға дейін келеді. Әрбір қазіргі таңда бізде талон КМИС деген, дамумет деген программамен жазылып, электронды күйде жазылып, немесе қоңырау шалып жазылып келеді. Әрбір науқасқа өзінің уақыты беріледі. Сол уақытысымен келіп және кеңес алып, немесе профилактика жүзінде екпе алып, немесе ауру жүзінде арғата тексерілске алынады. Көбінесе әрбір жалпы тәжірибелі дәрігердің күнделікті кем демегенде 20-дан кем науқас болмайды.
қатты бір сезонды аурулар кезінде 30-40 елуге дейін күні болу мүмкін. Жұмыс 5 сағат прием уақытысына беріледі, 3 сағат жаңағы аймаққа бару, қарау, жаңа вызовқа бару деген сияқты. Бірақ нақтыда жұмыс ол азанғы 9-дан кешке 8-ге дейін жұмыс болады. Біздің Алмаз Медикал Груп компаниясы, медициналық ұйымы ең біріншіден аурулардың жағдайын жасап, олардың денсаулығына көп көңіл бөледі. Сонымен қатар әр медицина қызметкерінің мақсаты ол әр аурудың алдын алуы. Әр аурудың алдын алса, ол арғарай өршімейді, ол науқас бар ауруларынан емделетін болады. Осы алдын алу жұмысымызға байланысты, бүкіл Қазақстанда, бүкіл медициналық мекемелерде скрининг жүреді. Скрининг дегеніміз ол қарау, алдын ала әр науқасты қарау. Скринингке қандай аурулардың алдын алу жатады? Ол қан айналымы жүйесінің ауруларының алдын алуы, қан диабеті, глаукома, сондай-ақ артериалық гипертония ауруларының алдын алуы. Екінші скринингіміздің түрі ол тік ішек ауруы обырының алдын алуы, сүт безі обырының алдын алуы және жатыр мойын обырының алдын алуы. Осы скринингтерге байланысты біз өзіміздің емханамызға тіркелген пациенттерді, науқастарды скринингті қарауға шақырамыз. Сол скринингтен қарау ең бірінші әр аурудың алдын алу мақсаты болып саналады. Сондықтан әр науқас, әр адам өз денсаулығына мұқият болу керек. Өз денсаулығына ең бастысы көңіл бөлу керек. Дұрыс тамақтану керек. Салауатты өмір салтын сақтау керек. Және спортпен шұғылдану керек. Сонда ғана оның денсаулығы мықты болады. Біздің емханамызға 9-шы, 7-шы, 8-шы, 9-шы, 10-шы, 13-шы мөлтек аудандары және массив арай, арай алқабы, массив көктем алқабы, массив арай 2 мөлтек аудандарының тұрғындары біздің емханаға қаралу мүмкіндіктеріне ие. Біздің емханамызда бүгінгі таңда аймақтық дәрігерлер, яғни 45 участоктен тұрады. Және де күндізгі бөлім дневной стационар, және де амбулаториялық хирургия бөлімі бар, консультативті диагностикалық бөлімдері қызмет етуде. Сонымен қатар жаңағы узкий специалистер дейміз, консультативті отделение және мектептік отделение қызмет көрсетуде. Яғни біздің емханамыздың аймағында 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші, 13-ші мөлтек аудандарында орналасқан мектептің оқушыларында біз профилактикалық осмотрдан тексеру жүргізіп отырамыз. Күндізгі стационар бізде емханамызда күндізгі стационар бөлімше. Күндізгі стационар бөлімшесі бар, ол жерде 50 койкаға арналған, және де екі ауысымда жаңағы ОСМС және ГБМП пакеттерінде науқастар
денсаулығына байланысты ем қабылдауға мүмкіндігі бар. Сонымен қатар, күндізгі стационардың ішінде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға үйдегі стационар қарастырылған. Яғни, азаматтар денсаулығына байланысты емханаға келіп, күндізгі стационарда ем қабылдау мүмкіндігі жоқ болған жағдайда, біздің дәрігерлер мен медбикелер үйге бару арқылы сол емдомды жасап, бақылауға алып, жаңа ем қабылдауға мүмкіндік жасалынған. Әр біздің Тараз қаласының тұрғындарына айтсақ десек болады. Осы скринингке біздің учаскелік мейірбикелер шақырған кезде уақытылы осы скрининг қараудан өтіп кетсе, сонда оның денсаулығы жақсы болады. Өкімет оған өте қыруар көп ақша жұмсалып жатыр осы қараудың бәрінен өтуіне. Оның барлығы тегін өтеді. Және де осы аурулардың алдын алу үшін бірнеше зерттеулерден өту керек болады. Мысалы, қан жүйелерінің ауруларының алдын алу керек болса, ол жерде мейірбикелер салмағын өлшейді, бойын өлшейді, артериялық қысымын өлшейді. Және де көпте кеңестер береді осы аурулардың алдын алу үшін. Сүт безін обырын алдын алу үшін маммографиядан өтеді. Сүт безін маммографтан түсіп, бірінші, екінші зерттеуден өтіп, сүт безінің саулығын тексереді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының статистикасы бойынша әр адамның және денсаулығы 10%-ға ғана медициналық қызметкерлерге, медициналық ұйымдарға байланысты. 90% денсаулығының жақсылығы өзіне байланысты екен. Сондықтан әр тұрғын, әр адам өзінің денсаулығына қарайтын болса, онда бізде аурулар да азаяды, өлім де азаяды. Және де тұрғындардың денсаулық жағдайы жақсарады. Бізге скринингке келу, және де адамдардың жаңағы скринингке келуі, скринингке қатысу өте қиын. Біздің емханаға келген кезде жаңа тұрғындар өте ашулы болып келеді. Бізді қайта-қайта шақырып атыр, менің уақытым жоқ, мен жұмыстан сұранып келдім, деп сондай настроениемен келетті. А бірақ соның барлығы сол тұрғынға жасалып жатқаны, және де осы аурулардың алдын алуға арналып жатқанын ескере қоймайды. Біз ол кісілерді сұраймыз, жалынамыз, мынадан өтіңізші, мына скринингтен өтіңізші, сіз өтуіңіз керек, сіздің возрастыңыз келіп тұр. Мысалы, 30 жастан 70 жасқа дейін арналады осы скринингтің барлығы. Осы скринингтен өтіңізші деп сұраймыз, қайта-қайта звонок шаламыз, телефон шаламыз. Сол кезде сол кісілер өстіп ашуланып келеді. Сондықтан ең бірінші қиындық осы скрининг болып тұрды бізде. Тез-тез өтіп кету, жаңағы мейірбике ашуланбасын, участковый дәрігер ашуланбасын деген міндетпен келетті. А бірақ ол өзінің денсаулығына пайдалы. Ол өзінің денсаулығындағы неше түрлі аурулар шығып жатыр мысалы. Біз скрининг арқылы қаншама жаңағы тік ішек обырын таптық, сүт безінің обырын таптық. Сол кісілер жаңадан басталып келатқан ауруды біз анықтаған себептен олар емделіп жақсарып кетіп жатыр. Егер олар ол скринингтен өтпесе, олар тек қана уже обырдың ең соңғы стадиясында келеді. Ол кезде ол кісілерге ешкім көмектесе алмайды. Ол ауру себебі асқынып кетеді.